12 жасқа толған балаларға арналған. Арма қадірлі көрермен Маңғыстау арнасында берекелі шаңырақ хабары. Бұл хабардың мақсаты осы өлкеміздегі көпке үлгілі, өзінің өнегесі бар көрсететін жастарымызға айтары бар, әулетіменен жапырағы тереңге жайған берекелі отбасыларын көрсету, сол жандарды насихаттау арқылы жастарға тәрбие беру. Мінекей бүгінде біз сондай бір мақсатпенен үлкен әулетті студиямызға шақырып отырмыз. Бұгісілер Ибрашевтар отбасы. Және бұл отбасын біз жайдан жай шақырған жоқ, біз тек қана айрандай үйіп отырған әулет қана емес. Осы әулеттің қазір үлкені болып отырған, 98 жасқа келіп отырған Кабира Ибрашева деген әжеміз бар. Әже, қош келдіңіз. Осы кісінің мінекей балалары жапырағын жайып мінекей бүгін үлкен әулетке айналды. Сол жандарды көрсетейік, үлгі болсын деген ниетпенен шақырды. Қош келдіңіздер. Әже, қалайсыз? Денсаулығыңыз қалай? Көңіл күйіңіз қалай? Жақсы ғой, иә. Енді бүгінгі келген отбасы мүшелерімен өзіңіз таныстырсаңыз әже. Кімдер келіп отыр бүгін студиямызға? Айта кетіңіз. Қонақтармен таныстыра кетіңіз әже. Келінім деп айтпа. Келінім, бабам, бәріміз. Құдай беріп, немере келіп отқанымыз. Бәрі өзім былай енді. Барлығын жинап алып келдіңіз. Иә, иә. Балаларыңыз, келіндеріңіз, немерелеріңіз, немере келдіңіз бар. Және көршіңіз, иә? Көршіңіз. Әже, жалпы сіздің жасыңыз, мана айтып кеттік біз 98-де деп, иә? Бұл жас деген біреуге бұйырады, біреуге бұйырмайды. Қазіргі деймін ау, экология дейміз, радиация дейміз, сондай бір нашар кезде өмір сүріп жатырмыз ғой, әттең, несін жасырайық. Бірақ десек те, сіздікі бұл батырлық, әрине, Құдайдың да бергені болар, десек те, біреуге 98 бұйырады, талайға бұйырмайды, сізге бұйырған екен, бақытты жансыз. Жалпы 98-ге келу үшін де адам дұрыс өмір салтын ұстану керек шығар. Сіз осы жасыңызға дейін бір таза тағам жеп, немесе үнемі қимыл қозғалыста болып, сондай нәрселер жасадыңыз ба? Қалай өмір сүрдіңіз? Мен деген осы, мен мына барам, етпей деген жоқпын. Сүт пісірпесе, соны ішем, үйтіп, соны қара шай ішем, көк шай ішпей деп. Сол күшті болса да қара шай ішем, жақсы тұрып. Бір кесесін. Иә, сонымен кетіп, іштем мен неғым айтсыз. Бәзір ішем екен, бірақ неғым екен демеймін. Сорпа ішесіз ба, әже? Әй, сорпа да кейде бір су болсам, ішем болмаса. Қара шайменен? Иә, сол қара шайдың өзі тамақ қой. Соныменен? Иә, көк шай ішпейді, қара шай ішеді. Болады деймін. Сұйық қылып қара шай ішесіз. Иә, жоқ, сұйық та алмаймын. Қалаймын сол ішеді. Өзінің бабымен ішесіз. Әже, сіздің ата-анаңыз қандай адамдар болды? Қалай тәрбиеледі? Қанша бауырыңыз бар? Мен бұсырым сен соны ар жағы бар. Мен ұмытпадым. Ұмытпадым. Иә, ұмытпадым. Мен айтып берейін осы. Айтып берейін. Иә, біздің студиямызда осы Кабира әжеміздің енді үлкен ұлы өкінішке орай бақилық болып кетті. Содан кейінгі баласы Мұхаммед Ырзаұлы деген ағамыз отыр студиямызда. Ағамыздан сұрайық енді. Әжеміз кейбір нәрселерді ұмытып қалдым. Ата-аналары қандай адамдар болған бұл кісі? Ата-аналары жақсы адам еді. Мен нағашым қонақ жайлы жолда өтіп жатқан адам болса үйіне шақырып, жаңағы қазанына ет салады ау деймін, кемпір мен айтайын бір әңгімесін. Иә. Кемпір қазанына ет салады дейді, жолдастарына келеді ғой үйіне. Иә, иә. Сосын енді кемпір үйден шығып кетеді ғой. Шығып кеткенде баяғы қойып кеткен қалтасына барып, және бір екі жылқы салып жібереді екен қазанға. Сондай адам болған, қонақжай адам болған. Қолашық. Қолашық. Менің ол кісіден үш нағашым бар.
yer baladan. Ülkeni kayıtsız olup gitti. Yegevi var. Almat'ta turadılar. Yegevi de. O yüzden kişi sinisi var Osman Kışak'ta. Kança ağayını sonunda acımız? 4 kız. 3 bala var. 7. 7 bağır. 7 bağır. 7 bağır. 7. Ya. Ağayın tuz. Енді әжеміз көп нәрсені ұмытып қалған екен, бірақ десекте бұл жасына тіл көзіміз тасқа дейік. Тың жақсы сөзін айтып отыр. Не ішіп жейтін айтып отыр. Бұның өзі де үлкен жетістік, иә. Енді мына студиямызға әжеміздің ең үлкен келіні келіп отыр. Мына бақилық болған ағаңыздың аты жөні кім еді? Жаңбырбай. Жаңбырбай деген ағамыздың Жаңбырбай Ырзаұлы, иә. Сол кісінің жұбайы. Ол кісі ерте кетті. Иә. Ақтұрған Ибрашева деген апамыз келіп отыр. Осы Кабир әжеміздің үлкен келіні. Келіннің өзі қазір әже болып отыр, иә. Жасыңыз қаншада сіздің, апа? 74-тен. 74-тесіз. Үлкен келіннің өзі 74-те. Енді сіз өте жақсы білетін шығарсыз әжемізді. Қандай ене болды сізге? Қандай тәрбиесін берді бұл кісі? Мен осылардың қолына келін болып келгеніме келдім. 17 жасымда келдім. Жастай келдім. Ол уақытта айттырып алады деген бір не бар еді ғой? Иә, салт бар. Иә. Сөйтіп алды. Сонан 15 жыл қолында отырдық ата-енеміздің. Ата-енеміз жақсы болды. Ешқандай қолымыздың алған жоқ, тартқан жоқ, қайтарған жоқ. Мал болды, малда да жүрдік, неде де жүрдік, енеміз қосылып бірге жүретін еді. Шайымызды бірге қайнатысатын еді, нанымызды бірге пісірісетін еді. Көмектесетін. Сөйтіп келін болдық. Ол атамыз өте бір жақсы кісі еді. Атамыз қонақ қорлы, бұлар бір қонақ шақырғыш. Бір қонақ кетіп атса, бір малды тағы сояды. Тағы қонақ келіп атса, тағы сояды. Біздер соны қиын көретін едік. Соя беретін десек, жаңа ет бар ғой үйде деп. Жасыратын жоқ дейсіз. Жасыратын жоқ. Сондай кісілер болды бұлар деген, қолдары ашық. Сондай жақсы кісілер болды. Атамыз өте жақсы кісі болды. Қатал болған жоқ. Қатал да балашаға енді жақсы қатал да болды, жақсы да болды. Өзімізге жақсы болды әйтеуір. Келіндерге жұмсақ болды, иә. Келін жағына жұмсақ жақсы болды. Балдарға бірақ қатар, балдарға көзімен қарағанда балдар жым болып отыратын еді. Аммен түсіндіреді, иә. Сондай кісі болып отырды, енді олар ешқандай не көргеніміз жоқ, қиыншылық айтуы. Адамымыз 31 жасымызда адамымыз кетті. Онан осы ата-енеміз болды, қайынларымыз болды қасымызда. Осы балдарды айтуы ешқандай қорлық көрсеткен жоқ. Өзімізбен бірдей болып, бағып, бірдей қағып, осы балдарды ер жетірдім. Мен 6 баламен қалдым. 6 бала, 3 қыз, 3 бала. Мынау баламның үлкені 3 қыз, 3 үлге кетті. 3 бала, 3 үй болды. Қолымдағы кішкентай балам жас жарымда қалды. Одан міне 43-ке келіп тұр. Адамның кеткеніне 43 болды. 43 болды. Сол қиын кезеңдердің өзінде де ата енеңіз көмектесіп, қарайласып, енеңіз жаныңызда болды. Енеміз қасымызда болды. Атамыз да, енеміз де, қайныларымыз да қасымызда болды. Ешқандай қиыншылық көрген жоқпыз. Жақсы болды өстіп. Керемет. Қазір енді сіз Кабир әжеміздің үлкен келінісіз. Сіздің өзіңізде қазір 3 келін бар, иә? Менің өзімнің үш баламның үш келінім бар. Иә, үш келін. Немереден екі келінім бар. Сіздің өзіңізде немере келін бар. Иә. Әжеміз қазір шөпшек көріп отыр, иә? Шөпшек көріп отыр. Иә, жақында енді айта кетейік көрермендер бізге де, бұл отбасына келін түсті. Ол Кабир әжемізге иә. Қандай келін болады? Немере келін. Немере келін, иә. Қазақта мынандай сөз бар ғой, әже, өзіңіз білесіз. Шөберенің алақанынан май жала деп тілек айтып жатады. Сіз енді шөбереме шөпшекті көріп отырсыз. Шөпшектің алақанынан май жалап су іштіңіз бе? Іштіңіз. Тойларға, жиындарға барасыз ба? А, арпаса, барбадым. Шаршамайсыз? Жоқ, отырам. Бар, ертең жасын. Иә. Барлығын тыңдап. Құлағыңыз қалай? Жақсы естіп тұра ма? Шамалап естіп, шамалап кетеді. Көзіңіз қалай, көзіңіз? Көз, көз болмайды. Кескенмен болмады.
Ay boladı qoy. Otada jasattınız ya közge. Десекте жаман эмес. 98 жасқа құлағы естіп отыр әжеміздің еркін. Көріп маған қарап отыр, барлығын айтып отыр. Оның өзі біраз нәрсе бұл жастағы адамға. Қазір енді білесіздер, жастардың өзі әрең жүр. Денсаулығында көп жерде кінәрат болады. Сондықтан бұны астын сызып тұрып айту керек ондай нәрселерді. Енді студиямызда осы әулеттің көршісі дейміз, әжемізді жақсы білетін аяп берген Нұрбауов деген ағамыз отыр. Аға, біз сізді енді осы отбасының бір жанұялық досы ретінде де шақырдық, көршісі ретінде шақырдық. Осы Кәбира әжемізді жақсы білетін көршісі ретінде айтыңыз. Бұл кісіден сіз нені үйрене білдіңіз? Бұл жасқа жету үшін де адамның бір өзінің қағидасы, ережесі де болатын шығар. Құдайдың бергенінен бөлек. Енді бұл кісінің мен көршіден басқа немере қайын сіңлісіне күйеу боламын. Күйеу боласыз? Күйеу боламын, иә. Мен 1970 жылы үйленгенмін. Содан бері бұл кісімен осы бірге дегендей өмір сүріп келе жатырмыз. Сол уақыттан бастап бірге қатынасамыз. Енді жаңағы тойларға барасың ба деп сұрақ беріп атсың ғой. Енді мен мына Мұнайлы ауданында қоғамдық жұмыстарға араласамыз. Аудандық ардагерлер кеңесінің төрағасының орынбасарымын мен. Бұл кісі осы жақынға дейін аудан көлеміндегі әртүрлі қоғамдық жиналыстар, қоғамдық кездесулер болады. Мысал үшін қазіргі уақытта әр үш айдан әкімдер есеп беріп тұрады. Сонда есептерге, сосын мектептердегі оқушылардың, мұғалімдердің жиналыстарына бұл кісі көбіне қатынасады. Осы енді кем-кем жас үлкейген сайын арасы ұзап баратқан шығар, бірақ осы жақынға дейін көп қатынасып жүрді. 95-ке дейін жүрген болып тұр ғой, осы былтырларда барып жүрді. Керемет. Қоғамдық жұмыстарда енді мына үлкен кісілерді мектептер шақырады, өздерінің өмірлік тәжірибелерін айтады, әртүрлі өздерінің басынан өткен жағдайларды айтады. Қоғамдық жұмысқа әлі де сол қатынасып жүр бұл кісі. Керемет. Демек, керек жерде сөзінде сөйлеп, ақылын айтып тұрған болып тұрған болып тұрған. Иә, иә. Енді осындай кісілерден кейінгі жастар нені үйрене білу керек аға? Енді бұндай үлкен кісілерден бұл ауызбіршілікті, ең алдымен ауызбіршілікті үйрену керек қой. Мына қазіргі уақытта жасыратын жоқ. Көрпенің астында жатып, танысып алып, қыз бен жігіт екі үйленіп, 3-4 айдан кейін бір-бірінен ажырасып кетіп атқандар кездеседі. Енді олар ауызбіршіліктің екенін білмейді. Олар өздерінің әкесіне, шешесіне мен сүйтейін деп жатырмын деп те айтпай кетіп қалады көбі. Ақылдаспайды. Бұл енді сол үлкен кісілер оларға жақсылығын айтады ғой. Өзінің өмірде тәжірибесін айтады, кездескенін айтады. Өзіңмен өзің біреуіңді біреуің танып алып, біреуге біреу семья құру керек деп соларды айтады ғой. Олардың орнына көбі жастар сондай таныспай, тек көшеде таныс кетіп семьяны бұзып жатқан жағдайлар бар ғой енді. Сондай кезде осы кісілердің ақылы да бата тілегі де керек дейсіз. Иә, солардың. Соны көбірек естіп үйрену керек. Соларды оларды сол кісілер үлгіп кетіпті, небірлер дейсің емес, олардың өмір тәжірибесі бар, білетіні бар. Соны азырақ ойланса болады. Дұрыс айтасыз. Осы жерде мынау қазақта сөз бар.
көп оқығаннан емес, көп көргеннен сұрады. Иә, көп көргеннен. А, бұл кісілердің көрмеген жоқ қой, былайша айтқанда. Иә. Мынау ашаршылық кезі, соғыстың кезі, тылда да еңбек еткен шығар әже. Тылда да еңбек еткен шығар. Соның барлығын. Әже, тылда еңбек еттіңіз бе? Сол кездің бір үзінді айтып бересіз бе? Ол кездегі адамдар қалай өмір сүрді? Ол қиыншылыққа қазіргі мына баршылық заманның адамдары шыдай алмас еді. Қазір көп адамдар шүкіршілікті ұмытқан деп айтып жатады. Қандай жұмыс жасадыңыз ол кезде жай? Ай, біздің ме? Бада, бізде не істемек? Қорбан айтып, сыпырдың жерін сыпырдық. Ананың күт еттеген жерін еғылдық күрдік қой. Жасыңыз қаншада болды ол кезде жай? Ой, жас болды деп жас тұрамаймыз. Кішкентай баласыз ғой, иә? Кеттік қой, мен өтіп. Шүкіргенді бәрі ұмытылып кетті құлақ. Не қылғанын білмеймін. Қор болмау үшін, бір күнді көру үшін сыпыр деген жерді сыпырып, тазала деген жерді тазалап, солай еңбек еттіңіздер. Енеңіз қандай адам болды әже? Енесі 58 жыл. Сіз қандай келін болдыңыз? 58 жыл асыл енесі. Енеміз жақсы болды. Үш бала, төрт бала болғанда кеткен енеміз. Тамағы дейтін ауру болды. Иә. Сол болған жасармайға мынандай құлттай қасықпенен жұтармайды. Тілін басып қойып сал жібер, мажаны міне ана бара берсін, міне да болмаса деп. Иә. Сөйтіп бағып, қағып, төрт бара болғанда құлай бердім деп бейшара күліп ойнап кетті. Сіздің қолыңызда? Қолымда, иә. Ой, балаларды көрдім, кем жоқ деп тұр. Енеңіз өзінің ризашылығын білдіріп батасын беріп кетті ма сізге? Ойбай, күл ғой деп. Не деп айтты? Қандай сөздер айтты? Батасын. Біз айттым ба, иә. Шай ішпен сайын ғой деді ғой. Не деп айтады деді көбіне? Ой, кем жоқ. Құдай берсін, Құдай тек. Мені қандай қылып бақтың, мені қандай қылып қамдадың. Ой, сау болсын, оның тілегі. Мені қалай бақтың, саған да солай Құдай берсін деп сізге тілеген болып тұр ғой. Әр шайын ішкен сайын. Әр шайын ішкен сайын. Керемет. Иә, мені қандай қылып отсын. Құдай берді, мінекі мені бала шағаңды көрдім. Ертең кетін арасы. Мына бала мінекі Құдай берді. Бәрін көріп жатырмын, маған көрсетті Құдай деп. Мен адасын өліп қалам ғой, мына тамақ ішіп жатқаннан дейді. Былай мен сендерді бүйтіп отырмын деп отырып кетті. Керемет, керемет. Ата анаңа не қылсаң алдыңа сол келеді, сол келеді деген осы, иә. Сол кісілердің батасыменен мінекей бүгін көгеріп үлкен бәйтерекке айналған әулет болып отырсыңдар. Керемет. Өмірде негізі адамның мақсаты дауысты ғой, басты мақсат сол болу керек, иә. Әттең көбісі мынау дүниенің соңына кетіп жатады. Ата ана бір жақта, өзі бір жақта. Осындай кезде мінекей дәлелі бір ауыз сөздің өзі адамға қалай әсер етіп тұр. Керемет. Енді студиямызда Кабира әжеміздің үлкен немересі Бегенияз Жаңбырбайұлы отыр. Бұл кісі енді үлкен немере. Сіздің жасыңыз қаншадағы қазір? Менің жасым 51-де. 51-де үлкен немересі. Иә. Әжеңіз енді осыдан жастау кезінде қандай әже болды сізге? Жаңағыдай айтатын бір көбіне айтатын сөзі болатын бет. Балам осылай бол, осылай бол деген сияқты тәрбие ретінде. Енді ол айтатын сөзі өте көп болды. Бір ғана сөз емес. Иә, ол айтып жеткізе алмаймын. Айту арқалап мектепке де барған енді үлкен немересі болғасын. Құдайға шүкір атамыз да бәрі жақсы, өте керемет жандар. Осылардың ақыл, парасат сөздерімен осы күнге жеттік. Мен немерелі болып отырмын. Әкем қайтыс болғанда, әкем қайтыс болды деп не алған жоқ, ішімге жоқ тартқан жоқ, Құдайға шүкір. Елден кем болған жоқ. Иә, жаңа анаңызды айтып отыр. Иә. Ешқандай қиындықты көрсеткен жоқ деп. 17 жасымда үйлендірді, үй қылды. Құдайға шүкір. Сөйтіп әйтеуір осы күнге жеттік қой міне. Немерелі болып жатыр ғой, әйтеуір Құдай күніне жеткізіп жатыр әйтеуір. Тамаша. Қазір сіздердің қанша балдарыңыз бар? Мен де өзімде 3 ұл, 2 қыз бар. 2 қыз тұрмыста. 2 ұлым осы Ақтау қаласында қалада тұрады. Үй алғасын оларды ұстап отыра алмадық. Бөлек жібердіңіздер. Олар да бір үй болып отыра берсін дедік. Құдайға шүкір, олардың немерелерім бар әйтеуір.
Үй болып кетті ғой бәрі. Шүкіріміз айтты, Құдайға шүкір. Өздеріңізде қазір келін тәрбиелеп отырсыздар. Бізде енді қазір қолымда келін жоқ, енді бір балам бар. Бұйырса, бояры жасты. Қара шаңырақтың иесі. Иә, соны ұстап қалып отырдық. Ол қазір 10-шы класта оқиды енді. Иә. Сыныпта. Бұйырса, ол да әлемде де жетеді ғой. Иә. Иә. Шүкір айтты, бәрі келіндерді біз қуып кетті деп ешкім айтқан жоқ. Өздері айтты. Орын-орнымен. Иә, орын-орнымен өздері. Дұрыс. Енді жолдасыңыз Зәуре ханым, сізге де сөз кезегін берейік. Сіз әжеміздің немере келінсіз, Бегіняз ағамыздың жұбайысыз. Жаңа айтып отыр ағамыз. Екі келін алдық, екі қызымыз тұрмысқа жібердік. Енді бір баламыз қара шаңырақтың иесі қолымызда. Сол бала үйленсе, барлығы жақсы болады деп айтып отыр. Енді сіз немере келін ретінде, сіз түскен кезде бұл шаңыраққа әжеміз қанша жаста болды? Мен бұл шаңыраққа түскен кезімде әжеміз 50-дің төңірегінде шығар. Жас. 89 жыл түстім ғой мен бұл ауылға келін болып. Енемнің өзі жас еді ол кезде 40-тың шамасында шығар. Енеңіздің өзі. Иә, енемнің өзі. Үлкен енеміз мен жаңа мына үлкен ағаға қайнағамыз дейміз енді біз ата дейміз ғой. Атамыздан кейінгі атамыз. Атамыздың үйіне кіргізді келін қылып. Өзде бір отауға кіргізетін еді, келін қылып сүретін еді. Сол отауға отауымыз деп, үлкен отауымыз деп осы қайнағамыздың үйіне кіргізді, келін болып түстім. Бұларды мен әуелден бала кезімнен танитын едім негізі. Әкеміз бен жаңа атамыз екеуі құрдас болып бірге жүрген. Араласып бірге жүрген. Бір енді бір кішкентай кезімде өзім айтқан сөзі бар еді, атамыздың бір жаңа әкемізбен бірге отырып, мен оны соны естіп қалып едім. Не де болса екеуміз бір құда болайық, мен сен бір қызыңды алсам деген бір оймен айттым, мен оны кішкентай болсам да естіп қалды құлағым. Содан білмеймін, бір осы тағдырдың несі ма, екеуміз бір кейін бір кездесіп, екеуміз осылай бір семья болып қосылып кеттік. Сол айтылған сөз, айтқан сөз жаңа періште әумин деді ма. Атылған оқ деген сол ғой. Содан осы ауылға келін болып түстім, ол кезде бұлар көп семья, малды шөлдік жерде тұрады. Мал сауатын еді ауылдық жерде. Содан көп семья екен, үйреніп кеттім барғаннан кейін. Әйтеуір енемізде айтқанындай сізге шай қойып береді дегенде, енеміз босанып роддомға кеткенде келгенде шайымызды құйып баптап сөйтіп не қылатын еді. Таңертең мал сауға шығып барсаң киініп шық. Сіз сонда осы әженің қолында да тұрдыңыз, иә? Иә, енді бәріміз бірге тұрдық. А, бәріңіз бірге. Ортада әжеміздің үйі тұрды, үлкен енеміздің, оның жан жағында келген отау дейді. Мына үлкен атамыз, өзіміздің атамыз, бәріміз бір бір көшенің бойында, бір аулада. Бір ауланың ішінде тұрдық. Керемет. Сонда мен жас келін болып түстім, бір жылға дейін енемнің үйі қолында. Сол бір ауладан дастархан жаямыз бір үйден. Сол бәріміз үлкендер осы бір үйден шай ішет, балдар асханада шай ішет бізде. Бала дастарханның басына келмейтін еді. Әуелден атамыздың тәрбиесі солай. Әлгінге шейін біз сөйтеміз, бірақ енді өз немерелерімізге күшіміз келмеді. Олар енді келет немерелеріміз. Бұл кісілер мықты болып тұр ғой сол кезде. Иә. Бұл ата-енеміздің қолында тұрғанда біздер немерелеріміз дастарханға келмейтін еді, біздің балдарымыз. Кейінгі балдар енді келеді. Сөйтіп өстік, семья тату тәтті. Мен қазір енді 15 немере келіні бар. 15-17 болды. Тіл көзіміз тасқан. Иә. Соның ең үлкен немере келіні менмін. Құдайға шүкір, абысында ажым болып, бір-бірімізбен ешқандай бір-бірімізге келіп көрген жоқпыз. Ата-енеміздің бетіне де келіп көрген жоқпыз. Қайнағаларымызға да әлі біз ешқандай не қыла алмаймыз, келе алмаймыз ештеңе. Үлкенге құрмет көрсетесіздер, кішіге ізет көрсетесіздер, иә. Сол алдымыз, біз алдыңғы арба қайда жүрсе, соңғы арба содан жүрді деді ғой. Соны алдыңғы абысындарымыздың алды артымен жүріп келе жатырмыз. Ең үлкен енді мен түскенде абысымыз осы мына қайнағамыздың келіншегі еді. Соны айтқанымен үйреніп, өнеге қылып, сонымен кеткенбіз. Енеміз, екі енеміз сырлас бір-бірімен. Иә, қандай болды бұл кісілерден сіз үйрендіңіз? Қарап отырып мысалы, бір үйреніп тамсанатын нәрсе болады ғой адамнан. Иә, енді бұлардың келгенде мен енді таң қалған нем, келген кезде келін болып түскенде бұлар әбетте ұйықтамайды екен. Таңертең ерте сағат 4-те тұрамыз бәріміз. Малға бәрі кетеді, үлкен кіші деген жоқ.
бала болсын, кыз болсын, бәрі кетет. Бір кіші қайынсың бар еді, 77 жыл. Сол бір енді шайнектерді қарап қояды. Келгеннен кейін бәрі малдың жаңағы сауған неміз бар ғой. Оны құрт қыламыз, ірімшік қыламыз, әйтеуір тыным жоқ. Енелерімізді қасымызда қабаттасып жүреді, бәрін жасап жүреміз. Содан әбеттің кезінде кішкене шайтамақ беріп болғаннан кейін ағаш үйдің көлеңкесіне өтіп енеміз ұршық иіреді. Екенеміз. Біздер соны тоқыма тоқиымыз, ұршық иіреміз, отырамыз, ұйқымыз келсе де ұйықтамаймыз. Сол енелеріміз не істесе ауысындарымыз соның қасында отырамыз бәріміз. Солай тәрбие берді. Ең кішкентай мен болдым, енді одан үлкендері осы атамның өзінің інілерінің келіншектері ғой енді. Сол ауысындарымыз. Солармен бірге ұршық иіреміз, тоқыма тоқиымыз. Ағаш үйдің өгізде мынандай басқұрларын тоқитын едім. Қазір тоқисыз ба? Қиыз бас. Тоқиды әлі де. Енді кішкене белім ауырып, қозғалтпай. Енді жіп беп өрім. Әлі де өз көйлегін өз тігіп енеміз. Өз көйлегін. Керемет. Оның өзі қандай? Бізде де қыздарының бәрі сол неге ұқсаған өнерлі, бәрі киім тігеді, қазақша барлығы да. Қазақша ою. Әлі де сол енеміз отырса қасына отыра қалып, сол бір заттар тіккіміз келеді. Не айтса соны тыңдаймыз әлі. Ешқандай не жоқ, семьямыз осы тату тәттіміз барлығымызбен. Барлығын қайнағаларымызда мен атамның кейін нелеріміз бар ғой. Оның да келіндер сондай барлығы. Тату тәтті, балаға нелі, тамаша. Кішіге, үлкенге не құрмет, кішіге не ізет дегендей жақсы. Енеміз әлі танақ жетсе сәлем салып бәріміз алуға соған тырысамыз. Таласамыз соның сарқытын жеуге. Біздер әлі табаққа қосылмаймыз, сарқыт жейміз әлі күнге шейін. Келіндеріміз де соны көрді. Енді екі келінім бар ғой. Мен бұларға шөбере келін болады, маған немере келін болады ғой. Бірақ әлі күнге сол біздің істеген қызметтерімізді істейді олар. Бұл кісілердің алдында енді сіз Кабира әжеміздің алдында өзіңіз ене әже болып отырсаңыз да әлі баладайсыз ғой. Солай ғой, иә? Солай, солай. Қалай кішкентай келін болып түсті, көз алдыңызда солай болып тұрады ғой. Бұл кісілердің әже болып отқанын мойындамай да қалатын шығарсыз кейде бала көріп. Әлі күнге шейін біздер немерелі болсам да мен немеремді шомылдырған жоқпын. Екі әжесі өздері шомылдырады, өздерін есікке салады. Мен әжемін деп мойын болғым келмейді әлі. Осы әжелер тұрғанда осылардың жасын берсін, осылардың жолын берсін деп соны жасатамыз. Әжелеріміз арамызда аман жүрсін, осылардың ешқандай жамандығын көрмейік, осындай тату тәтті болып көбейе берейік. Артымыздан енді жалғасқан келіндерімізді сол немен кетеді деген ойдамыз. Дұрыс айтасыз. Иә, тәрбиелі. Ал енді әжемізде қанша немере бар? Санын білесіздер ме? Қанша немере бар? Санынан шатасып отыр деген де тілек бар ғой қазақта. Немерені шатасып отырсаңыздар, ары қарай шөбере мен шөпшек сұрамай ақ қойсам да болатын шығар. Онда шіп тіптен шатасатын шығарсыздар, иә? Шөпшегі сегіз екенін біледі. Сегіз шөпшек бар, иә. Керемет. Көпсінбесін. Құдай көпсінбесін деп айтып қояйық. Енді сол шөбере мен шөпшек біздің студиямызда қонақта қазір. Сол кісілерді шақырайық. Бір екі сұрағымызды қояйық. Келе қойыңыздар. Жасұлан Ғұмарұлы және Мейіржан Бегнияз деген екі азамат бар. Келе қойыңдар, жарайсыңдар. Бұл Жасұлан Ғұмарұлы деген жігіт, иә? Кабира әжеміздің шөбересі. Шөбересі. Жасың қаншада, Жасұлан? Енді 11-ге толам. 11-ге толады, иә? Ал мына жігіт Мейіржан Бегнияз, бұл осында отырған Бегнияз ағамыздың немересі, Кабира әжеміздің шөпшегі. Шөбересі менен шөпшегі мінекей. Құрметті көрермендер, сіздерге де осындай ұрпақты көру маңдайыңызға жассын, баршамызға жұғысты болсын дейміз. Ал енді мен бұл кісілерден не сұрағым келеді? Үлкен әжені көріп отырғаннан кейін, қазақта жеті атасын білмеген жетесіз деген сөз бар, иә? Білеміз ғой, иә, Жасұлан? Иә, білем. Бірінші атам Омбар, екінші атам Жаңбырбай, үшінші Ырза, содан кейін Абараш, Тоқташ, Төлеген, Қозақ, осы мен жеті атам. Жарайсың. Бұны кім үйретті, Жасұлан, саған? Әкем. Әкең үйретті, иә? Керемет. Енді Мейіржаннан сұрайық. Жеті атаны Мейіржан да біледі, иә? Оны сенен сұрамай ақ қояйын. Жасұлан айтып тұр, сенің білетініңе сенімдімін. Мейіржан, әже, Кабира әжеміз
Сен үшін қандай әже? Әдемі және ақылды әже. Ақылды әже, иә? Не айтады сендерді көрген кезде? Не деп айтады әжеміз? Ақылды болың, тентек болмаңдар деп айтады. Сөйдеп айтады, иә? Сосын бата берем, ә? Көп бата беретін шығар, иә? Сосын әумин деп атаны қабыл аламыз. Иә. Жарайсыңдар. Қай сыныпта оқимыз? Үшке енді көшем. Енді үшінші сыныпқа барамыз, иә? Жасың 9? 8-ден. 8-ден енді 9-ға шығамыз, иә? Ал Жасұлан қай сыныпқа барамыз бейіл? Енді 6-ға өтем. Енді 6-ншы сыныпқа барамыз. Тамаша. Енді Жасұлан мен Мейіржан, бұл кісілер, құрметті көрермендер, жаңа айттық, Жасұлан шөбересі, Мейіржан әжеміздің шөпшегі екен. Енді санынан да жаңылысып жатыр. Ол қазақта жаңағы баланың санын да айтпайды, немеренің санын айтпайды деп айтып жатады. Жаңылысқанның өзінде негізінде жақсырым. Жарайсыңдар. Үлкен азамат болып өсіп өне беріңдер. Әженің батасын ала беріңдер. Абыройлы үлкен азамат болыңдар деген тілегім бар. Құрметті көрермендер, мінекей жаңа Жасұлан мен Мейіржанмен таныс болдыңыздар. Әжеміздің шөбересі, шөпшегі деп жатырмыз. Және осы Мұхаммед Ырзаұлы деген әжеміздің екінші ұлы бар. Бұл кісіден де қанша баласы бар, қанша келіні бар, соны сұрай кетейік. Қанша балаңыз бар, аға? 4 бала, 4 қыз. 8 балаңыз бар, иә? 4 келінім бар. 4 ұлыңыз да аяқтанды. Ұтылымды аяқтанған. 16, ұлдан 16 немерем бар. Қыздан 17 жиенім бар. Керемет. Сіздің өзіңізде біраз өсіп өніп, мәуелі бәйтерек айналған екен. Қатайым келмеді, мен шешем бар ғой. Арам бар алдында. Иә, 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 дұрыс айтасыз. Анасы бар қартаймайды дейді. Анасы бар адамдар еш уақытта қартаймайды дейді. Дұрыс айтасыз. Бала болып жүре береміз әзір. Дұрыс айтасыз. Сол бала болып жүре береміз демекші, Мұхаммед аға, анаңыз әлде еркелете ме сіздерді? Неге еркелетпейді? Еркелете ме? Еркелетеді. Еркелетпейді не? Не деп айтады сіз? Қасындағы қандай сөздерді айтады? Кішкентай қолында ғой енді. Иә. Кішкентайына ұрысып қоямын да сізді, сен ары келе отырсың, мен келіп отырмын бүгін. Қызға. Менікі. Сен ары отыр дейді. Сонда енді еркелетеді ғой, шешемізді еркелейміз. Шешең болсын, еркелейсің ғой. Дұрыс айтасыз, дұрыс айтасыз. Сол. Ата-ана адамның тәжі дейді ғой. Әрине, арқамызда тәжі. Осы жалған дүниедегі. Яға, жұмақтың кілті ананың табанының астында дейді. Иә. Соған нетеміз, сыйынамыз, әкемізге сыйынамыз, әйтеуір жатқан жері жайлы болсын, әкеміз өзімізге жайлы болды. Келіндерін ұрысып айтып отырып, келіндері қалай ұрысып, ұрысып айтса бізге айтады ғой. Көзімен айтады, болды, біз түсінеміз сосын. Сосын келіндерге айтамыз, өйтпең, бүйтпең сендер. Дұрыс, негізі солай болу керек. Солай болу керек. Қабағымен айтады, қабағымен. Ауызбен айтпайды, қабағымен айтады. Қабақпен ақ түсіндіреді. Бір нәрсені айтатын болсаңдар, елге жария қылмаң дейді. Ішіңде тұрсын дейді. Айтатын нәрсең сосын айт. Мына отбасында болған бір кикілшіңді айтпаңдар дейді. Айтпаңдар, жария қылмаңдар дейді. Ешқайда сыртқа шығарма. Өз ішіңізде бітіріңдер оны дейді. Сөйтіп ақыл айтып отыратын еді әкеміз. Енді қазірде сол үрдіс сақталған ба? Аға, енді өзіңіз де ата болып отырсыз. Иә, мен енді бала шағама соны айтамын. Әкемнің яғы ата көрген Оқжанар, шеше көрген Томбішер деген енді әкемізден үйренгенімізді ұлымыз бен қызымызға айтып үйретіп отырмын. Кабира же айтып отыр, балаңыз әлде еркелейміз, бізді еркелетеді деп. Бұл кісілер енді сіздің алдыңызда жастары қаншаға келіп ата болып жатса да, әже болып жатса да баладай ғой шіркін, иә? Балаларыңызды барлығын еркелетесіз бе? Күшіңіз жете ме барлығы бірдей топырлап келгенде үйге? Ой, жетеді. Өздері кетеді. Кепісіп құшақтап жатады. Келіп құшақтайды. Сол өзі ұстап сөйтіп жатқан өзі қандай? Дұрыс айтасыз. Дұрыс айтасыз. Сосын бетті, түкіріп сөйтіп жатамын. Ә, құлдығым деп. Соның бәрі балаға қорады ғой. Әрине. Сен неге құшақтайды? Кел, бәрі құшақтайды. Иә, иә. Мынау құшақтайды демекші, мынау қазір енді дамыған заман, психология дамыған, сол психологтардың айтатында адам күніне өзін, мынау жақынын, баласын деген сияқты жиірек құшақтап тұру керек екен. Сол құшақтың өзі адамда бақыт гормонын бөлу арқылы ғұмырын ұзартады дейді. Мінекей соның өзін жасап отыр әжеміздің өзі. Енді жаңағы ғұмырдың ұзаруы дейміз, денсаулық деп жатырмыз. Әжеміз жаңа Зәуреш ханым айтып кетті, немере келіні.
biraz vakit örmek toqıp kiyizdin neşe türün basıp ağaç üyge kerek nersenin barlığın toqıp basqurğa deyin toqıdı dep biz barlığın üyrendik dep toqıdı bol jağına urşıq üyrüp onda ergen çıqarsızlar ya oy urşıq özüne qalğan urşıq qoy iya iya urşıq üyrudun sol istin barlığı mınau sausaq qıymıldağan sayın adamın din sağlığı nığayta bered eken onu мынау медицинада да дәлелдеп жатыр. Пайдасы типтен жүрек ауру дейміз, инсульт дейміз, соның барлығының алдын алады екен әже. Сіз әже сосын үйге келіндеріңіз келген кезде, мына бөлек тұратын келіндеріңіз жүгіріп, шайнекті қойып береді дейді, шай қайнатып береді дейді. Рас па сол? Рас, рас. Жоқ, мен өздері айтады. Өздері айтады. Баяқ кішкентай жасындағындай ғой. Өздері қайнатады, ішті. Ани көбіне шақырады. Şükür kim yok. Әжеміз бір орында отырмайтын сияқты, солай ма? Әлде де солай ма? Қонақ жайлығы біздің әжеміз деген. Былай-былай өткенде қонақтарға шай беріп, өтіп барса шөлдеп атқан шығар деп, су беріп, шұбат беріп, соған үйреніп кеткен ғой. Соны барлығын қарап отырады әлі күнге дейін. Иә, соны қарап отырады. Біздерге айтады, ана балалар шөлдеп кетпесін, су апарып берін, шөлдемесін, шұбат бар Құдайға шүкір, құйып берін деп бізге соны айтып отырады. Үнемі. Сол өзі жыбырлап қалған соны отыра алмайды әлде де. Әлде де сол бір зат тоқығысы келіп, тіккісі келіп, сөйтсе сол қасына барып отыра қаламыз бізде де. Тіккісі келіп отырған шығар, бір зат жасағысы келіп отырған шығар деп. Қалды ғой бәрі. Жаңа қалды ғой дейді, бірақ сонда да көрпеше тіксең келіп бір инеңді ұстап, сабақтап қасыңда отырғысы келеді. Көзі көрмесе де өзінің істеп қалған істері ғой, соны істегісі келеді. Қазір енді қарап отырып ондай енелерді көріп жатырмын сен жас енелерді қимылдамай отыратындар бар біздің енелеріміз ондай емес енді үлкен енеміз де әлі күнге шейін айтып отырмын ғой көйлегін тігіп киеді деп қарап отырғысы келмейді жұмыс жасағысы келеді қарап отырмайды әуелде шешемнен үйренгенмін онан келіп бұл жерге келгенде бұлардан да үйреніп енеңіз де шебер болып шықты иә сонымен алысып кете алмадым немерелерім кеткенде кілемдеріне байлайтын жіптерім мынау керемет. Ана жүп бергенде шымылдықтарына балдарымыздың шымылдық бау тоқып берді. Көзіңіз ауырмай ма? Көзім ауырса да сол кіріп шығып келіп істей беремін. Қарап отырғым келмейді, қолым бос отырса болмайды. Мінекей қимыл қозғалыстың адамға пайдасының қандай екенін керемет. Мынау қазір техника дамыған заман дейміз. Барлық нәрсені робот жасайды, техника жасайды, адамның қимыл қозғалысы қалды. Ал бұл әжелердің көргенін біз көрген жоқпыз. Бұл кісілер екі аяқпен екі қолға бастағы миға сенді басқа неге сенді сол арқылы күндерін көрді қандай керемет ал қазіргі жастар техникаға сенеді басқа нәрсеге сенбегеннен кейін адам содан ауру болады мінекей дәлел құрметті көрермендер көріп отырсыз мінекей қимыл қозғалыстың көптігінің пайдасын көріп отырсыздар екі әжеміз бірі енесі бірі келіні өздері де әже болып немерені шөберені көріп отыр десек те әлі де қимыл қозғалыста жүреді осылай адамның бойында қимыл қозғалысы көп болса денсаулыққа өзінің пайдасын тигізеді мынау енді қазір жүрек ауру дейді қан қысымы деген нәрсе көп сіздерде ол жағынан мәселе бар ма жоқ ондай жоқ беліміз ауырады одан басқа іште ондай ауру жоқ бір жағынан осындай қол өнердің де пайдасы болып тұр ғой шіркін керемет енді қол өнер деп жатырмыз жалпы бұл қазақтың өзінің дәстүрлі өнер керемет қой соның ішіндегі жаңағы киіз басу манағы басқұрт оқу деп жатырмыз қалай ойлайсыз апа қазір қазақилық жоғалып бара жатқан жоқ па қазақилық кішкене қалып баратыр ендігі сақтау үшін не істеу керек келіндер істегісі келмейді соны біз тастағымыз келмейді әлде де сол бірдеңені шұғыл істегенді жақсы көреміз келіндерге қарап отырмаң деймін бірдеңені істеп отырыңыз деймін бұрынғыдан келе жатқан зат бұрынғының заты тастамаң енді кейінгі жас тым жас келіндер әй оны қарамайды ау олар көп ұстамайды ештеңені әй мынау не істеп отыр дейтін шығар біз бірдеңе істеп отырсақ не қылайын деп отыр екенмін мына затты деп оның қандай пайдалы екенін білмей жатыр ғой дейсіз ғой иә енді сіз айта беріңіз жас келіндерге осы біздің ізімізді жалғасын осымен айналсын бір жағынан үлгі өнеге бір жағынан денсаулыққа пайдалы деп жиірек айтсаңыз айтып отырмыз соны айтамыз жалғастыратын шығар келген сайын айтамыз қарап отырмаңыз қолдарыңыз бірдеңе істеп отырыңыз
өздеріңе жақсы, істесең өзіңе жақсы, үйренсең өзіңе жақсы ғой үйренгенде. Иә. Қиымтығын қыздарым жақсы, қыздарым бәрі қиымтығы. Керемет. Қыздарыңыз да шебер болып тұр ғой. Құрттайынан қыздарымыз да үйренді. Немере қызым бар, ода қиымтығы. Тамаша. Қыздарым бәрі де жұмыскер істейді. Қиымтығы. Керемет. Ойы оят. Керемет. Соның барлығын өзіңіз үйреттіңіз. Үйреттім жаңа. Құрақ-құрай. Бұл жерде жаңа біз бес баламыз бар деп айтып қалдық енді. Бұрын айтпайтын едік. Енді жолдасым айтып қойды ғой. Бес балам бар деп. Енді біз тұңғыш немеремізді, баламызды, немересін, қызымызды енемізге берген біз кішкентай кезінде. Сол қырқынан шыққаннан осы әжесі бақты, соны арқалап бақты, қақты, өсірді өзі. Осы кісінің қызы. Иә, осы кісінің қызы. Біздің қызымызды мойындамайтын шығар. Айтпаймыз. Біз атында айтпаймыз, оны қызымыз да демейміз. Біздің үйімізге келмейді де әлі. Ол өзі қазір енді тұрмыста 3 баласы бар оның да. Жаңа тігін тігеді деп отыр ғой. Әжесінің сол шеберлігі бар бойында. Бізде қызымыз деп айтсақ, әжеміз өкпелейді әлі. Біз даже үйде жүргенде оны атында атамаймыз. Әжеміздің қызы деп. Өзі тұрмысқа берді, өзі не қылды, біздер ешқандай араласқан жоқпыз. Ата әже анасы деген атымыз болмаса, бұлай енді әжесінің несі. Соны жаңа біз айтып қалдық енді, кешіресіз, кешірім сұраймыз деп әжемізден. Бізде ондай жоқ, мына үлкен әжеміздің де ағаның бір баласын неғып алған, ол да сондай әлі. Біздерде сондай қағида бар арамызда. Дұрыс, бұрынғыдан келе жатқан дәстүр, үлкен немерені әжесі бағады деген. Сол сондықтан мен де бала тапқандық емес, баққандық деп айтып отырсыз ғой, тапқандық емес, баққандық. Енді мен сіздерден сұраған себебім, қанша балаңыз бар деп, отбасыңызбен көрермендеріміз жақынырақ таныс болсын деп сұрап жатырмын. Әлі де көріп тұрмын, мынау келіндеріңіз өздері әже болып отыр ғой енді. Ене болып отыр. Бірақ десек те сіздердің қасқабақтарыңызға қарап отырады екен. Қазір қасқабақ түгіл ененің, атаның бетіне бұрылып қарамайтын жастар қаншама. Бұның өзі сіздердің көрсетіп отырған үлгі өнегелеріңіз, күндегі айтып отырған мынау баталы сөздеріңіз бен жүрек жарды ақ тілектеріңіздің арқасы. Енді бағдарламамыздың аяқталуына азғантай уақыт қалды. Соңында дәстүрлі сұрағымыз бар. Отбасының берекесі кімге байланысты деген. Осы сұрақты Мұхаммед аға сізге қойғым келіп отыр. Отбасының берекесі кімге байланысты болады? Ер адам түздікі, әйел адам үйдікі, әйел адамнан шығады ғой береке. Ер адам даладан тауып келеді, береді ғой соған. Иә, иә, дұрыс айтасыз. Сосын жинағасын береке сөйледі шықпай ма? Иә. Береке сөйледі болады. Енді біздер де өзімізше айтамыз ғой енді, біздің арқамыз да деп енді бұл. Демек, отбасының берекесін келтіріп отыратын ол әйел адам. Әйел адам. Ене болсын, келін болсын, иә. Берекесін келтіретін әйел адам. Енді студиямызға біздің міне 98 жасқа келген әжеміз отыр. Сондықтан қазақта қарты бар үйдің қазынасы бар дейді. Ол кісіден көгерейік, өсейік, өнейік деп батасын алып жатады. Сол дәстүрді жалғап бізде Кабира әжемізден қазір бата сұрағымыз келіп отыр. Өзімізге де, экранның ар жағында отырған көрермендерімізге де. Қасыңа сың, асыңа дәулет болсын басыңа. Бұл дүниеге бір қалып, қадір келсін қасыңа. Қыдырды арсын, құрсын арылсын, кеткенін келсін, кемтігін толсын. Осы беріп атқан батан сендерге қабыл болсын. Иә, басыңа аяқтарың базарлы болсын, сөзің ажарлы болсын. Халқыңа қалаулы бол, қатарыңа достарың көп болсын, дұшпандарың жоқ болсын. Оқытып жатқан балдарың қолдарында балдарың көздеріме құдай деп жақсы болсын. Алла қамдасын, бекет ата қолдасын, іш жамандық құдай сендерге болмасын. Әумин. Әже айтқаныңыз келсін. Мінекей осы бір екі ауыз сөздің өзі бұл біз секілді жастарға үлкен күш десек болады. Балдарға да оқуға барайын деп келіп кетеді. Беремін сосын. Барғанда жүріп келіп құлығын деп балтаны беріп алғасын түкіріп кетіп жүремін. Кім жасап келді сонда айтады дейді ау шешеңіз бе үйші кіміңіз бар сендер келіңіз алып бетіп алсыңыз ғой деп бала жіберіп қояды ғой иә нөмірінен қалса сонда айтады әжем қояды болды онда депті керемет шешең деген бірде рұқсат бірде қояды оны әңгімесі болмайды депті әжең бар екен болды онда деп сөйтіп айтып келеді керемет оқи беріңдеймін иә
Aumin айтқаныңыз келсін әже. Батам қабыл болсын деп я. Аумин. Бірін-бірінді көргенде күліп көрегенде. Сіздерге рахметімізді айтамыз. Студиямызға келіп, Кабира жемізді алып келіп, көрермендерімізге таныстырып жатырсыздар. Бұндай кісілерді жастар білу керек. Ол кісілердің айтқан сөзін тыңдап, үлгі өнеген алу керек. Мінекі сол мақсатпен де шақырған болатынбыз. Алғысымыз шексіз, алтын уақыттарыңыз болып келгендеріңізге. Құрметті көрермендер, мінекі бүгінде тағы да бір керемет жанұямен таныс болдыңыздар. Осы әулеттің басы болып отырған Кабира әжемізбен жақынырақ таныс болдыңыздар. Ұзақ жасаудың сырының неде екенін, шаңырақтағы тіптен әулеттегі берекенің неде тұратындығын да білдіңіздер. Шаңырақтан береке кетпесін, шаттық кетпесін. Келесі эфирде көріскенше еліміз аман, жұртымыз тыныш болғай.